Лебеди ауданындағы Саябақ электр станциясында таңғы сағат 4-те тұтанған тілсіз жау 3 сағаттан кейін ауыздықталған. Қызыл жалын 150 шаршы метр аумақты шарпып, 60-тан астам станцияны жалмапты. Төтенше жағдайлар мамандарының алдын ала болжамы бойынша өрт электр сымдарының тұйықталу салдарынан тұтанған. Қазір кезде анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы электр тоқтар алдымен тұйықталған ғой. Короткий заман қане дейміз. Сонан кейін барып қана өрт шыққан. Сол өрттен барлық. 150 шаршы метрге жатып кетіп тұр. Неден екені белгісіз, сол жерден электр кабельдері жиналған екі құдық сол жарылған. Қазір арнайы комиссия апаттың себептерін анықтап жатыр. Ал осы маңдағы тұрғындар түнде электр станциясында үш рет күшті жарылыс болғанын айтады. Салдарынан Медеу ауданындағы үйлердің басым бөлігі, Самалық шам ауданы мен Қонаев Достық даңғылдарының тұрғындары жарықсыз қалған. Пол четвертого, четыре утра, начался сильный гул. Такое ощущение было, как будто все проходят. Испуг начался. Потом позвонили в службу горсвета городскую. Они объяснили, что это авария на 132 ТП. Там пламя, что-то, пожар был какой-то. На работу пришла, света нет, тоже скандал. Вот. И начали люди уже как бы выяснять, что якобы был взрыв. Только лет не ломалось, может быть, все-таки кто-то постарался. Странно, потому что всегда все тихо, как бы все охраняется. Аудандағы перзентхана, наркологиялық орталық, медициналық мекемелері де бүгін жарықсыз жұмыс істеуге мәжбүр болды. Орталық саябақтағы 50-ден астам әткеншек іске қосылмай, қаңырап бос тұрды. Парк басшылығы шығынға ұшырап, аттракционға отыра алмаған балалар өкпелі қайтты. То, что отдых испортился, ни на каких карусельях нельзя покататься. И даже вот просто-напросто покататься даже на чем. Ну, даже на лестнике тоже все равно нельзя. Он кіргенге айтып көрген ес ходта бәрімізге. Он айтпады ешкім. Келдік свет жоқ, сонымен жүрміз, аралап, жан-жақ көп. Ешқай жұмыс істемейді. Істемейді. А негіз балаларыңыз отырғызып бүгін демалсақ? Иә, демалдық. Сондай жоспарларыңыз болады? Иә, демалыс болғаннан кейін жұмыстан сұранып балаларын қыдыртайын деп келген. Я хотел, наверное, мало точках прокатиться. Там они сейчас закрыты, вчера были закрыты. Я не знаю из-за чего. Сейчас вот народ весь гуляет здесь, это никакие аттракционы еще не работают. Түстен кейін Медеу ауданындағы үйлердің 70%-на жарық берілді, ал жөндеу жұмыстарынан қаншаға созылатынын тап басып ешкім айталмай отыр. Ескертетін мәселе, Саябақ қосалқы электр станциясы осыдан 3 жыл бұрын күрделі жөндеуден өтіпті. Ал өртенген станцияға жауапты Алатау жарық компаниясы басшылары сұхбат беруге құлықсыз. Гүлбану Уаниятқызы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.